Сенесің бе? Ау. Сезіп жүрмін. Нені? Сені кезіп жүрмін, төзіп жүрмін. Бұл сезім. Қойшы. Шын сөзім. Сенбеймін. Білемін. Қайдан? Айтты күмәншіл жүрегің. Кешір. Не үшін? Кешіктім. Неден? Көңіл емес, қағыппын қабырғасын есіктің. Бәлкім. Қандай ауыр. Сөзім бе? Иә, алдамшы көзіңде. Ау? Ештеңе, өзім. Шығасың ба? Қайда? Анау айға. Біліп едім. Тағы нені? Үндемейсің. Енді не дейін? Тым болмаса тілдегейсің. Кімді? Мені. Не деп? Білмеймін, сөйлеші әйтеу елеп. Осының бәрі не үшін? Маған керек. Тағы да түн. Иә. Жұлдыздар ағылатын, құшақтардан табылатын біреуім бар, сағынатын. Біреу? Біреу. Бәлкім көп. Жоқ, біреу. Мен кеттім. Жақсы. Салыңды тақшы, суық. Жақсы. Мен емес, сен кеттің. Иә. Мен осындамын. Енді? Бәрібір қасыңдамын. Қорқам. Құдай-ау, неден? Сенен. Менен не үшін? Мені көмір, сені көлең. Түсінікті. Иә, солай. Осыны о басты, ішім ұқты. Нені? Ақынмын. Иә, ақынсың. Тұрақсыз суларға жақынсың. Күлкілі. Неге? Сенерсің бір күні. Көреміз. Иә, көнеміз, сенеміз, келеміз, көңілдің құтысы сынғанша. Түсінбедім. Эх, түсінбедің. Жарайды, кірдім. Жақсы. Не болды? Сен кеше күлдің? Енді. Бүгін ше? Күлмеймін. Неге? Білмеймін. Жарайды, рахмет. Не үшін? Бір күлкі, бір қасірет мұң үшін, кездескен кездейсоқ түн үшін. Кездейсоқ? Осы дұрыс. Тоқташы. Тағы не? Бір қарап алайын. Қайда? Жүзіңе, көзіңе, өзіңе. Қайырлы түн. Қайырлы. Эх, айырды. Ау? Ештеңе, әдет қой байырғы. Жылжиды бәрі де уақытпен. Иә. Бірақ мен бақыт дем. Қалайша? Сөйлескен бұйырмас бақытпен.